Сау саламатсыздар ма, қымбатты достар. Құран-ы Кәрімнен осындай өзіме ұнаған сөздерін сіздерге оқып бергім келіп отыр. Алладан жарылқау тіле. Негізінен Алла тағала аса жарылқаушы, ерекше мейірімді. Өздеріңе кесір істегендер үшін сөз таластырма. Өйткені Алла қорлықшыл, күнәкарды жақсы көрмейді. Оларды адамнан жасырса да, Алладан жасыра алмайды. Алланы аса жарылқаушы, ерекше мейірімді табар еді. Ал және біреу күнә істесе, сонда негізінен ол өзіне істеген болады. Алла тағала толық білуші, аса дана. Тағы да біреу бір қателік немесе күнә істесе, оны ақ біреуге жапса, расында ол жала қойып, ашық күнә жүктеп алған болады. Егер саған Алланың ілтипаты, мәрхәмәті болмаса, енді әрине олардың бір тобы сені адастыруды ойлаған еді. Олар өздерін ғана адастырды да саған ешбір зиян келтіре алмайды. Өйткені Алла саған Құранды және хикметті түсірді, әрі саған білмегендерді үйретті. Сондай-ақ Алла тағаланың саған деген ілтипаты өте ірі. Ниса сүресі 96 бет 5 пара. Қымбатты достар, егер де сіздерге осы оқылып жатқан Құранның сүрелері ұнайтын болса, мен өзіме ұнаған, осындай қысқартылып алынған әрбір сүреден кішкене оқып беруге тырысамын. Әрине бұл Құранның сөздері, себебі қазақшаға аударылған халифа Алтай атамыздың аудармасы. Егер де сіздің үйіңізде осындай Құран Кәрім кітабы болмаса, анда-санда өстіп тыңдап қоюыңызға болады. Сау саламатта болыңыз.